Алда көретіндеріңіз Бақыт Бағамайдары. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Тамыз айынан бастап, Қазақстанға шетелден жеткізілетін сәлемдемелердің құны 200 еуродан төмен болса, ол үшін кедендік алым алынбайтын болды. Бұған дейін сырттан тауар жеткізушілер немесе тапсырыспен алдыртушылар әр сәлемдеме үшін жеткізу құнынан бөлек кедендік төлемдер төлеуге мәжбүр болып келген еді. Бұл мәселенің көтерілуіне Атамекен кәсіпкерлер палатасы бастамашы болды. Мамандардың айтуынша, бұған дейін кәсіпкерлер әр сәлемдеме үшін жеңілдетілген тәртіппен 20 мың теңгеден кедендік алым төлеп келген. Әрбір тауарға 20 мыңнан біз төлесек, 200 евроға жетпейтін тауарлардың мөлшері, онда салық төлеуі және де басқа бір төлеулердің саны мөлшері өсіп, адамдарға біздің халыққа жету үшін кезінде ол тауардың саны өлшемі өзгереді. Қымбаттайды. Бүгінде Қазақстанның әлемдік электрондық коммерция нарығына шығуға деген ұмтылысын ескерсек, бұл әсіресе онлайн тапсырыс берушілер үшін қиындық туғызып келген еді. Қазір интернет дүкендер бұл жеңілдікті толықтай пайдалануда. Курьерлік компания сәлемдемелерді шетелден жеткізу, соның ішінде, мысалы, интернет дүкендер сияқты маңызды сегменттер жұмысын жалғастырып жатқанын хабарлады. Сыртқы компаниялармен жұмыс істеп жатқан біздің ішкі кәсіпкерлер өздерінің бағаларын халыққа сатуын төмендетіп, салықты алып тастау үшін бізге де үлкен жетістік деп ойлаймын. Әуе тасымалы қызметіне жүгінуші жолаушылардың саны артқан. Осы жылдың алғашқы жарты жылдығында авиакомпаниялар 7 миллион 300 мың адамды тасымалдаған. Бір жылда жолаушылар саны бірден 26%-ға өсті. Ең көп жолаушы Алматы қаласында тіркелді. Оңтүстік Астанадан ұшаққа отырғандар саны 2,5 миллион адамды құрады. Екінші орында елордалықтар. Бір жылда 2 миллионға жуық адам әуе кемесімен саяхаттауды таңдаған. Қазақстандықтардың әуе тасымалы қызметін пайдалануға басымдық беруіне бұл қызмет түріне бағаның қол жетімді болуы да өз септігін тигізуде. Елімізде жыл сайын әлеуметтік төлемдердің мөлшері артуда. Келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап азаматтардың еңбек ету қабілеттілігінен айырылу және асыраушысынан айырылу бойынша төлемдер 7%-ға өседі. Осыған қатысты құжатты Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі қоғамдық талқылауға шығарды. Елдің әлеуметтік осал топтары мемлекеттік қолдауға бағытталған бұл төлемдер мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының есебінен жүзеге асырылады. Қаулы жобасы 15 қыркүйекке дейін қоғамдық талқылауда болады. Қазақстан Италияға өнім экспортын 900 миллион долларға дейін арттыруға дайын. Италия Қазақстанның әлемдегі ең ірі үш сауда серіктесінің бірі. Өткен жылы екі жақты тауар айналымы шамамен 55%-ға өсіп, 15 миллиард долларға жуықтады. Бүгінде біздің еліміз Италияға экспортталатын тауарлар ассортиментін кеңейтуді көздейді. Сондай-ақ Италия Қазақстан экономикасының ірі инвесторларының бестігіне кіреді. Соңғы 17 жылда бұл елден келген инвестицияның жалпы ағыны 7,3 миллиард долларға жеткен. Өткен жылдың қорытындысы бойынша олардың көлемі 2,5 есеге жуық өсіп, 300 миллион долларға жуықтады. Тараптар әсіресе сауда, энергетика және өнеркәсіп саласында ынтымақтастық құруда. Айта кетейік, италиялықтар біздің елімізде тігін өнеркәсібін дамытуға қызығушылық танытуда. Қазақстанның қонақ үйлері биылғы 1-ші жарты жылдықты табысты аяқтады. Елімізде қонақ үй бизнесі белсенді дамуда. Қаңтар-шілде аралығында олар 3,5 миллион қонақ қабылдаған. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 21%-ға артық. Жалпы бұл салада қызмет көрсету көлемі 99 миллиард теңгеге жуықтаған. Қонақтардың негізгі бөлігі мейрамханасы бар нысандарды таңдаған. Мұнда келушілердің саны барлық қонақтардың 54%-ын құрайды. Ал аң және балық аулау демалыс орындарын таңдағандар саны 190 адам. Әсіресе Атырауға, Маңғыстауға саяхаттағандар саны артқан. Сауд Арабиясы мұнай өндірісін азайту мерзімін ұзартпақ. Бұл мұнай нарықтарындағы тепе-теңдікті сақтау мақсатында жасалуда. Корольдік қара алтын өндіруді қысқарту туралы ерікті шешімнің ай сайын қайта қаралатыны және қажеттілігіне қарай өндірісті азайту немесе көбейту туралы шешім қабылданатынын мәлімдеді. Бұған дейін сәуір айында Арабия мұнай өндірісінің көлемін ерікті түрде қысқарту туралы шешім қабылдаған болатын. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз.